Шымкентте дүние жүзінде таралып жатқан коронавирус инфекциясының 3 штаммы тіркелді. Статистикаға сүйенсе, қалада соңғы тәулікте 131 жағдай тіркелген. Бұл туралы індетке байланысты құрылған штабтың кезекті отырысында айтылды. Коронавирус инфекциясымен күрес нәтижелері атқарылған жұмыстар және алдағы жоспарлар талқыланған жиында қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Бақытжан Пазил баяндама жасады. Оның айтуынша, қазір шаһарда мамандандырылған инфекциялық стационарларда барлығы 1290 орын бар. Сондай-ақ соңғы уақытта қалада вакцина салдыру қарқыны жақсы. Статистикаға сүйенсек, бүгінге дейін Шымкентте 16311 мұғалім, 11043 медицина және 6315 құқық қорғау қызметкерлері екпе салдырған. Одан бөлек созылмалы ауру бар 4566 азамат өз еркімен вакцинацияланған. Айтып өтейік, қазір қаладағы 38 бекетте вакциналау жүргізіліп жатыр. Жалпы осы уақытта дейін Шымкентте 73978 адам екпе салдырған. Осы мәліметтерді баяндаған бас дәрігер сақтық шараларын қатаң ұстауды міндеттеді. Өйткені соңғы уақытта әлемдегі эпидемиологиялық ахуал күрделі. Өткен тәуліктерде Германия, Өзбекстан, Үндістанда вирус жұқтыру деректері көбейген.